Сәлеметсіздер ме? Тақырып: жеке тұлғалардың банкроттық заңы туралы. 2022 жылғы 22 желтоқсанда мемлекет басшысы Қазақстан Республикасы азаматтардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы Қазақстан Республикасы заңына қол қойды. Бірақ ол ресми жарияланғаннан кейін 60 күн өткен соң әрекет ете бастайды. Бұл дегеніңіз, қарыздары бар, сол қарыздарын өте алмайтын азаматтардың 2023 жылғы 3 наурыздан бастап банкроттыққа өтініш бере алатынын білдіреді. Банкроттық туралы заң рәсімнің 3 түрін көздейді. Олар: соттан тыс банкроттық, сот арқылы банкроттық және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Аталған рәсімдерге тек қарыз алушының өзі бастамашы бола алады, яғни кредитор борышкердің банкроттығына өтініш беруге құқылы болмайды. Бірінші, соттан тыс банкроттық. Ол қарыз алушы жеке тұлғаның, банктердің, микроқаржы ұйымдарының, коллекторлық агенттіктердің алдындағы берешегі 1600 айлық есептік көрсеткіштен, яғни 2023 жылы бұл 5.520.000 теңгеден аспайтын болса, онда ол соттан тыс банкроттық рәсімін қарастыра алады. Бірақ қарыз алушы төмендегідей кейбір талаптарды сақтау керек. Оның атынан тіркелген, оның ішінде ортақ меншіктегі мүлік болмау керек. Өтініш берілген күні қатарынан 12 ай ішінде ол кредиторлардың, коллекторлардың алдында міндеттемелер бойынша төлем жасамаған болуға тиіс. Яғни кредит төлемесе 12 ай ішінде. Мерзімі өткен берешек туындаған уақыттан бастап 18 айдан аспайтын мерзімде борышкерге қатысты кредиттік шарт бойынша орындалмаған міндеттемелерді реттеу немесе өндіріп алу жөніндегі рәсімдер жүргізілген болуға тиіс. Өтініш берілген күні ол 7 жыл бойы банкроттықты қолданбаған болуға тиіс. Сондай-ақ, соттан тыс банкроттыққа өтініш берілген күні 5 жылдан астам уақыт бойы өз берешегін өтемеген қарыз алушы жеке тұлғалар жүгіне алады. Яғни 5 жыл бойы егерде өзінің кредитін төлемесе, ол осы соттан тыс банкроттыққа жүгіне алады. Назар аударыңыз, 6 ай бойы атаулы әлеуметтік көмек алатын борышкер кешіктірілген мерзімді ескерусіз аталған рәсімді қолдануға өтініш бере алады. Яғни оған 12 ай міндетті емес, шарт жыл болса да, ол осы 5,5 миллионнан аз болса, кредиті осы соттан тыс банкроттыққа өтініш бере алады. Аталған рәсімді қолданғаннан кейін борышкерге банкрот мәртебесі беріледі. Өтінішті қалай беруге болады? Өтінішті 2023 жылғы 3 наурыздан бастап электрондық үкіметтің, яғни egov.kz веб-порталы арқылы беруге болады. Қазіргі уақытта тестілеуден өтіп жатқан ақпараттық жүйе арқылы борышкердің қажетті өлшем шарттарға сәйкестігі тұрғысынан мүдделі мемлекеттік және өзге де органдардың деректерімен автоматты түрде салыстырып тексеруге жүргізілетін болады. Өтінішке кредиторлардың атауын, берешек сомасын, орналасқан жерін көрсете отырып, кредитордың тізімі, борышкердің банктік қарызы шартты
және микрокредит беру туралы шарт бойынша берешекті реттеу және өндіріп алу шараларын қабылдағанын растайтын құжаттың көшірмесі қоса беріледі. Сот арқылы банкроттық қашан қолданылады? Азаматтар аталған рәсімді 1600 АЕК-ден астам борыштар бойынша 2023 жылы 5 миллион 520 мың теңгеден жоғары болса, яғни кредиті, кредиторлар алдындағы борыштардың барлық түрлері бойынша қолдана алады. Сот арқылы банкроттық барысында борышкердің мүлкі сауда-саттық кезінде сатылады. Алайда бұл жерде ескеретін тұстар бар. Кредитор сот арқылы банкроттық барысында борышкердің жалғыз баспанасын тек ол кепіл нысанасы болған жағдайда ғана алып қоюға құқылы. Қалған өтелмеген сома борышкердің жазықсыздығы белгілері болмаған жағдайда есептен шығаруға жатады. Яғни мүлікті немесе ол туралы ақпаратты жасыру, жалған ақпарат ұсыну және тағы басқа. Сот арқылы банкроттық рәсімін қаржылық басқарушылар жүзеге асырады. Олардың құрамына заңды тұлғалардың және банкроттығы рәсімін жүзеге асыратын әкімшілер, кәсіби бухгалтерлар, заң консультанттары, аудиторлар кіреді. Қаржылық басқарушылардың көрсететін қызметтері арқылы болып келеді. Олардың заң консультанттары, аудиторлары кіреді. Қаржылық басқарушылардың көрсететін қызметтері арқылы болып келеді. Олардың қызметтеріне ақы төлеу борышкердің мүлкі есебінен жүргізіледі. Бір айдағы 2023 жылы бұл 70 мың теңге. Халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын мүлкі жоқ тұлғаларға қаржылық басқарушылар қызметті тегін көрсетеді. Қаржылық басқарушылардың тізімі Қазақстан Республикасының Қаржы Министрлігінің интернет ресурсында жарияланады. Назар аударыңыз. Осы рәсімді қолдану барысында борышкерге мүлікті иеліктен шығару немесе жаңа міндеттемелер қабылдау бойынша мәмілелер жасауға, қарыздар алу, кепілдіктер мен кепілгерліктер беруге, шетелге шығуға тыйым салынады. Осы рәсімде қолданғаннан кейін борышкерге банкрот мәртебесі беріледі. Өтінішті 2023 жылғы наурызда борышкердің тұрғылықты жері бойынша сотқа беруге болады. Банкроттықты өткізу мерзімі 6 ай, оны тағы 6 айға ұзартуға мүмкіндігі бар. Өтінішке берешек сомасы мен олардың туындаған күнін, тұрғылықты жерінің немесе орналасқан жерінің мекен-жайын, оларға кейін хабарлау үшін электрондық мекен-жайлары және байланыс телефондарының нөмірлерін мұндай ақпарат болған кезде көрсете отырып барлық кредиторлар мен дебиторлардың тізбесі, банкрот деп тану туралы өтініш пен жүгінуден 6 ай бұрын жасалған бағалау туралы есепті, ол болған кезде қоса беру арқылы борышкер мүлкінің тізімдемесі, азаматтық құқықтық және өзге де міндеттемелердің оның ішінде талаптары борышкер мүлкінің кепілімен қамтамасыз етілген міндеттемелер бойынша сот арқылы банкроттық рәсімін қолдану туралы өтініш бергенге дейін соңғы 3 жылдағы тізбесі, борышкердің банктік қарыз шарты және микрокредит беру туралы шарт бойынша берешекті реттеу шараларын қабылдағанын растайтын құжаттың көшірмесі қоса беріледі. Төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімі қашан қолданылады? Тұрақты кірісі бар азаматтар осы рәсімді қолдана алады.
ол борышты 5 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігін сот арқылы алуды көздейді. Төлем қабілеттілігін қалпына келтіруге өтініш беруді жоспарлап отырған борышкер үшін жалғыз шарт борыш мөлшері қарыз алушыға тиесілі мүліктің құнынан аспауы керек. Қалпына келтіру жоспары қаржы басқарушысымен бірлесіп әзірленеді және сотта бекітіледі. Қалпына келтіру шаралары: мүліктің бір бөлігін сатуды, мүлікті жалға беруді, жаңа үй сатып алу арқылы тұрғын үйді сатуды, құны төмен тұрғын үйге айырбастауды және басқаны қамтиды. Назар аударыңыз, бұл рәсімнің басымдылығы осы рәсімнен кейін борышкерге банкрот деген мәртебе берілмейтіндігі, яғни оған банкрот болған адам үшін көзделген салдарлар қолданылмайды. Сондай-ақ шетелге шығу түрінде шектеулер жоқ. Өтінішті қалай беруге болады? Өтінішті 2023 жылғы 3 наурыздан бастап борышкердің тұрғылықты жері бойынша сотқа беруге болады. Өтінішке қажетті ақпаратты көрсете отырып барлық кредиторлар мен дебиторлардың тізбесі, азаматтық құқықтық және өзге де міндеттемелердің, оның ішінде талаптары, борышкер мүлкінің кепілімен қамтамасыз етілген міндеттемелер бойынша сот арқылы банкроттық рәсімін қолдану туралы өтініш бергенге дейінгі соңғы 3 жылдағы тізбесі, борышкердің мерзімі өткен берешекті реттеу шараларын қабылдағаннан растайтынын құжаттың көшірмесі қоса беріледі. Банкрот болған адамдар үшін салдары қандай? Соттан тыс немесе сот арқылы банкроттық рәсімін қолдануға шешім қабылдаған борыш мыналарды білгені дұрыс. 5 жыл бойы қарыз және микрокредит алуға тыйым салынады. Қайта банкроттық болу 7 жыл өткен соң ғана мүмкіндік болады. Банкрот болған тұлғаның қаржылық жағдайында банкроттықтан кейін 3 жыл бойы мониторинг жүргізілетін болады. Назар аударыңыз, алименттер бойынша басқа адамның өмірі мен денсаулығына келтірген зиянды өтеу бойынша, сондай-ақ қылмыстық құқық бұзушылық бойынша шығынды өтеу бойынша борыштар есептен шығаруға жатпайды. Банкроттық және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімі туралы толық консультацияны қайдан алуға болады? Жеке тұлғаның банкроттығы тәртібі туралы анағұрлым толық ақпаратты Қазақстан Республикасының Қаржы министрлігінің және Қаржы министрлігі Мемлекеттік кірістер комитетінің интернет ресурстарында жарияланады. Қосымша ақпарат алу үшін азаматтарға арналған үкімет және 1414 нөміріне хабарласу арқылы білуге болады. Сонымен қоса салық бот телеграм чатында хабарласуға болады. Егер ақпараттар пайдалы болса, онда лайк басып, астына комментарий жазып өтсеңіздер. Үлкен рахмет.